Алақай, ауылға барамыз. Мынау біздің билеттеріміз. Алан, сен 4-ші қатардың 15-ші орнында отырасың. Дан екеуміз 4-ші қатардың 13-ші, 14-ші орнында отырамыз. Дана, 4-ші, 15-ші, 13-ші, 14-ші сөздері есептік сан есім. Алан, есептік сан есім дегеніміз не? Заттың санын, ретін білдіретін сөз табын сан есім дейміз. Сан есімдерге қанша, неше, нешінші сұрағы қойылады. Сан есім есептік және реттік болып бөлінеді. Қанша, неше сұрағына жауап беретін сан есімдерді есептік сан есім деп атайды. Мысалы 5, 20, 100. Нешінші сұрағына жауап беретін сан есімдерді реттік сан есім деп атайды. Реттік сан есім есептік сан есімге ыншы, інші, ншы, інші жұрнақтарының жалғану арқылы жасалады. Мысалы 5-ші, 20-ші, 100-ші. Түсінікті.